Бүгінде құрылысы жүріп жатқан Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізі бойымен күніне 3000-дай көлік өтуде. Халықаралық магистраль пайдалануға берілген кезде тәулігіне 10000 көлікке ұлғаяды деп күтілуде. Күре жолдың бойына қоныс тепкен Қызылорда облысының 7 ауданы мен көптеген елді мекен тұрғындарына сақтық шараларын күшейткен абзал. Осы ретте Нұр Отан партиясының өкілдері мен жол сақшылары жолда қабылдау акциясын өткізіп, аудан тұрғындары арасында полиция қызметі жайлы сауалнама жүргізді. Жол қауіпсіздігін сақтау туралы мағлұматтар берілді. Күре жолдағы апаттарға себеп болатын төрт түлікті қараусыз жібергендер жауапкершілікке тартылатыны ескертілді. Жол сақшыларының қызметі де қатаң қадағаланады. 1200 автопатрулей у нас обеспечены. Қазірде 1200 патрульді көлікке бейнетіру қондырғысын орнаттық. Ол арқылы барлық айыппұл құжаттарын толтыру сәті бақыланады. Сондай-ақ әр полиция қызметкеріне бейне белгі тағылады. Жол сақшысы халықпен қалай сөйлеседі, жұмыс тәртібін қалай жүргізеді, бәрін бақылап отырамыз. Бұл жемқорлықтың жолын кесудің нақты шаралары. Бүгін мысалы осы жерде заң бұзушылық туралы көтеріліп отыр. Біз соларды өзіміздің назарымызға алып, жауап беріп, әрі қарай жұмыс атқаруға дайынбыз. Бұл кейбір мәселелер, мысалы, заңға да өзгеріс кіргізуін қажет етеді. Сол себепте біз парламент депутаттарының көмегімен біз жаңағы заңдардың жаңарту, жақсарту мәселесінде қараймыз.